еліміздегі 5 өңірде инфекциялық және реанимациялық төсектердің тапшылығы сезілуі мүмкін бұл туралы денсаулық сақтау министрі алексей цой орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте айтты сөзінше тәуекел аймағында Нұрсултан шымкент қалалары ақтөбе ақмола қызылорда облысы тұр ем алып жатқан науқастардың саны екі есе көп қазір еліміз бойынша 90 мыңдай адам ауырып жатыр оның 25 мыңы стационарда алпыс бес мыңнан астамы амбулаторлық ем алуда шілденің басындағы жағдаймен салыстырғанда ауыр жағдаймен түскендердің саны екі есеге көбейді мыңға жуық науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр сонымен қатар ведомство басшысы бірнеше аймақтың денсаулық сақтау жүйесі жоғары жүктемемен жұмыс істеп жатқандығын алға тартты оның айтуынша шілде айының басындағы жағдайға қарағанда қазір ауырып жатқандардың саны едәуір артқан